Ұлы дүние осында таумен Астанада алғашқы халқаралық ерекше театрлар фестивалі өтті. Ерекшелігі сол қойылымдарды бірыңғай ым-ишара тілінде сөйлейтіндер қояды. Фестиваль Елорданың оқушылар сарайында 3 күн бойы өтеді. Оған Ресейдің Мәскеу мен Санкт-Петербург қалалары, Украинаның Киев шаһардың саңыраулар театрлары қатысып отыр. Сондай-ақ жақында ғана Астанада құрылған Active Life театрда тұңғыш рет өнер көрсетеді. Айта кетерлігі, бұл шараға мұрындық болғандар да осы қоғамдық бірлестігінің мүшелері. Ұйымдастырушылар ерекше театрлардың фестивалі жылдағы игі дәстүрге айналатынына сенім білдірді. Өйткені өнердің тілі шектеусіз. Осындай театрлар біздің елде де болу керек деген ой келіп, жақында ғана осы бір айдың ішінде осы қойылымды ыңғайлап, біз бүгін сол театрдың алғашқы қойылымын қойып, біз бәйгеге қостық деп ойлаймыз. Сондықтан ел ағалары бізді қолдап жатса, нұр үстіне нұр болады деген